Желіде халық артисті Тұңғышбай Жаманқұловтың елбасына жолдаған бейне жолдауы пайда болды. Видео бүгін таңертеңгісін 9-дар шамасында салынған. Қазірдің өзінде бейне ғаламтор қолдаушыларының қызу талқысына түсіп отыр. Бір қызық аталған бейне жазба осыдан 10 күн бұрын түсірілген екен. Жамбылдан шыққан Жаманқұлов жолдауда еліміздің мәдениет және спорт министрі Арстан Мұхамедиұлының әртіске жасаған теріс әрекеті жайында айтады. Төндірген қара бұлт деу арқылы министрден жасалған қоқан-лоқының себебін түсіндірді. Айтуынша, халық әртісі түсірмек болған фильмге бөлінген қаражаттың көлемін қысқартқан көрінеді. Нәтижесінде әртістің қарамағындағы 10 қызметкер бір жыл жалақсыз отырған екен. Ал министрге қатысты болған дау дамайға бақ өкілдеріне берген жауабынан соң жағдай одан әрі ушығып кетті деп отыр. Айта кетейік, халық әртісі Феникс көркем фильмін түсіруге бөлінген 69 миллион теңгені қымқырды деп күдікпен ұсталған болатын. Ал халықтық шуды көтерген халық әртісі осыдан 4 күн бұрын өз кінәсін мойындап, 6 жылға бас бостандығынан айырылды. Жымқырған қаржыны ол өз мүддесіне жараттым деп ағынан жарылған еді. Әрине, басқа жұмыстарының бәрі жақсы болып жатқан шығар. Бірақ менің төңірегімдегі болып жатқан ыңғайсыз жағдайларды сіздің құлағыңызға шалдырып, есіңізге салғанды жөн көріп отырмын. Міне бір жылдан асты Арыстанбек Мұхамедиұлы менің барлық жұмыстарымның алдында тосқауыл қойып, түсіріле бастаған киноға шектеу жасап, мемлекеттің бөлген ақшасын бізге жіберттірмей, әртүрлі сылтауларды айтып тоқтатып, ақыры ол ақшаның 90-нан астам процентін қазақ елі сериалына аударып жіберді.